Өткен жылы Тимур Балымбетовтың шыны керек бағдарламасында Джейран тобының продюсері Әділжан Юсупов сұхбатқа келіп, топқа байланысты мынадай қызықты ақпарат айтқан еді. Возможно, что состав поменяется полностью. А, возможно. Очень скоро. Нет, ну, невозможно. Просто здесь, понимаешь, может быть несколько вариантов. Да? То есть, например, завтра Фариза может сказать: «Адильжан, меня, я прошла на какой-то крутой фильм, у меня съемки полтора месяца. Так. Ну почему я ей должен там перекрывать кислород? Я наоборот должен ей помочь». Нет, у меня есть просто несколько путей, и я не знаю, по какому пути я пойду. То есть я могу и после Нового года распустить проект, понимаешь? Енді мне жаңа 2019 жыл басталмай жатып, Джейранды қарулар өздерінің инстаграм парақшаларында топтан ресми түрде кеткендерін хабарлауда. Әзірге үш арудың бірі Медина Жалғасова сахнаға жеке әнші ретінде шығуға дайындалып жатқаны белгілі. Ал қыздардың экс-продюсері Әділжан Юсупов Джейран тобына жаңа қыздар ала ма, әлде бұл жобаның жұмысын тоқтата ма, ол жағы әзірге белгісіз. Жарайды, оны уақыт көрсете жатар. Ендеше, күтейік.